Шығыс Қазақстан облысындағы Серебрян қаласының тұрғындары жылу ақысын негізсіз төлеп отырмыз деп дабыл қақты. Мұндағы жұрт пәтерлердегі жылыту радиаторларын кесіп, өз беттерінше электр көзіне жалғап алып жылынып отыр. Ал қаланы жылумен қамтып отырған мекеме төлем ақы жасамаған тұрғындарды жаппай сотқа беріп жатыр. Тақырыпты тілшіміз Қуаныш Ғабдуллин толықтырады. Серебрян қаласының тұрғындары 15 жыл бойы пәтерлерін тоқпен жылтып келеді. Қаланы жылумен қамтитын кәсіпорыннан қайыр болмаған соң жылыту радиаторларын кесіп тастаған. Алайда бірер жыл бұрын қызметін қайта бастаған компания тұрғындардан жылудың ақысын талап етуде. Ал жұрт болса, ол жылуды пайдаланбайтындықтарын сотта дәлелдеп әуре. Сондықтан компаниядан артық төленген ақшаның қайта есептелуін талап етуде. Шағын шаһардың халқы бір мезетте кәсіпорынды арыздармен үйіп тастады. Они подали на 52 человека. Былтыр жылыту маусымы аяқталғанда олар 52 тұрғынды сотқа берді. Кейбіреулер сол кезде жылуға қосылған. Ал кейбір адамдардың жылыту радиаторларына ақшалар жетпей қалды. Олар соттасудан қорыққаннан кейін әлі күнге дейін жылусыз отырса да төлем жасап келеді. Коммуналдық кәсіпорын бүгін тұрғындардан 50-ден астам арызды қабылдады. Бірақ артық төленген ақшаны қайта есептеуден бас тартып отыр. Компания өкілдері ең бастысы жылуды үзбей беріп отырмыз. Сондықтан төлемді жұрттан талап етуге құқылымыз. Жители, как бы говорят, Қазақстан Республикасы заңының нормативтеріне сәйкес біз өз қызметімізді дұрыс атқарып келеміз. Жылуды үйдің жертөлесіне дейін жеткізіп тұрмыз. Ал оның пәтерлерге жетуі және онда жылу радиаторларының жоқтығы біздің кінәміз емес. Оны тұрғындардың өздері істеуі тиіс. Осылайша коммуналдық кәсіпорын қаланы жылумен қамтуда міндеттерін орындап отырғанын айтады. Ал тұтынушылар іс-әрекеттерінің дұрыстығын екінші жыл сотта дәлелдей алмай келеді. Соттың кассациялық алқасы компания алдыңғы жылдың төлемдеріне қайта есеп айырысу керек деген қаулы шығарыпты. Ал биылғы маусым үшін тұрғындарға басқа түбіртектер келіп жатыр. Радиаторға келмейтін жылудың ақысы екі есеге қымбаттап кеткен. Бұған әсіресе кәсіпкерлер наразылық білдіруде. 330 отопительный сезон. Біз алдыңғы жылуға жылына 130 мың теңге төлейтінбіз. Биыл бұл сома 330 мыңды құрап отыр. Бұл қайдан алынған баға? Мен мекемені көмір сатып алып жылтатын болсам, ондай шығын кетпейді. Ақылға сыймайтын нәрсе бұл. Қазіргі уақытта сот бұқтырма инфрасервис компаниясына қатысты көптеген даулы істерді қарап жатыр. Ал жұрт болса, өзінің дұрыстығын дәлелдей алмай, мемлекеттік мекемелердің табалдырығын тоздырып жүр. Шырмауы көп, шулы іске енді сот қана соңғы нүкте қоймақ. Қуаныш Ғабдуллин, Қамбар Керейбаев, 7-ші арна, Шығыс Қазақстан облысынан.